Ал Өскемендегі Оралхан Бөкей атындағы қалалық кітапханада аймақтағы бірінші кинозал іске қосылды. Мұнда көру мүмкіндігінен айрылған жандар фильмді арнайы дыбыс аудармасымен естейді. Нәтижесінде көру қабілеті нашар балалар көрнекті түсініктеме арқылы саналарына толықтай бейнені қалыптастыра алады. Кинозалдың басқа да ерекшеліктері туралы әріптесім тарқатсын. Көрі мүмкіндігінен айрылғандарға арналған бұл кинозал сапалы аудио жүйемен және заманауи экранмен жабдықталған. Мұнда кинодағы кейіпкерлер мен олардың іс-әрекеттері егжей-тегжейлі сипатталады. Бұдан бөлек фильмдегі шағын кідірістерге арнаулы ескертпелер де бар. Бұл ерекше жоба кастинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің арқасында жүзеге асып отыр. Бұл жобаның бірегейлігі оның барлық жастағы адамдарға бағытталуында. Мұндағы фильмдер көру мүмкіндігінен айырылған жандарға арналған. Әртүрлі дауыстық сүйемелдеу арқылы қойылатын фильмдер көрермендерге ерекше әрі түсінікті түрде жеткізіледі. Балаларды қорғау күні мерекесі қарсаңында ерекше кинозалдың алғашқы көрермендері номері 19-шы мектептің оқушылары болды. Мұнда балаларға «Невидимка» фильмі көрсетілді. Бұдан бөлек қызықты интерактивті ойындар өткізіліп, көңілді әндер шырқалды. Бұл жоба біздің қаламыздағы алғаш рет іске асып жатқан жоба, тегін балаларға, яғни көзі көрмейтін, не болмаса көзі нашар көретін балаларға арналған кинозал. Яғни тек қана осындай мүгедек балаларға емес, жалпы бұл қаламыздағы бүкіл балаларға келіп көруіне болады. Жобаны ұйымдастырушылар балалар мен ересектер үшін арнаулы киноклуб, фильмдер бойынша ойындар және басқа да көптеген шаралар ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Ал бұл бастамаларға аймақтағы ірі кәсіпорын кастинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолдау көрсетуге дайын екендіктерін жеткізді. Фатима Тілеханқызы, Тамир Искабаева, Александр Каримов, Алтай Ақпарат.